бүгін Қырғызстан халқы тәуелсіздік күнін атап өтіп жатыр. Бауырлас елде түрлі мерекелік шаралар қызған. Ол әуелі Алатау алаңында мемлекеттік туды көтеру рәсімінен басталды. Алатаудың ар жағындағы айшықты шаралар жайлы Арай Төлеген қызы. Қырғызстанның тәуелсіздік алғанына 33 жыл толды. Айтулы датаға орай, ел астанасы Бішкекте мерекелік шаралар өтіп жатыр. Сонымен бірге қырғыз мемлекеттілігін дамытудың алғашқы қадамы Қарақырғыз автономиялық облысының құрылғанына бүгін бір ғасыр толған. Осыған орай қаланың басталаңы Алатауда мемлекеттік туды 100 метр биіктікке көтеру рәсімі өтті. Бұл рәсімнен кейін Қырғызстан президенті Садыр Жапаров халықты басты мемлекеттік мерекемен құттықтап сөз сөйледі. Қырғыз республикасының көз қарандысыз. Бүгінгі тәуелсіздігіміз ынтымақ пен бірлігіміздің нәтижесі. Қырғыз республикасының тәуелсіздік күнін салтанатты түрде тойлау дәстүрін жалғастырып келеміз. Бұл еркіндік пен өзіндік даму құндылығын ұғыну және өскелең ұрпақ бойына сіңіру үшін маңызды. 1991 жылдың дәл осы күні Қырғыз республикасының жоғарғы кеңесі мемлекеттік тәуелсіздік туралы декларация қабылдап, елдің КСРО құрамынан шығу процесін аяқтады. Осы тарихи акт бойынша Қырғыз республикасы тәуелсіз егемен демократиялық мемлекет болып жарияланды. Бұл дата елдің қазіргі заманғы тарихына ғасырлар бұрын жоғалтқан мемлекеттілікке қайта қол жеткізген күн ретінде кірді. Қазақ-қырғыз қатынасына тоқтала кетсек, оның тамыры тереңге жатқаны мәлім. Бұл сәуірде екі елдің президенттері одақтастық қатынастарды тереңдету және кеңейту туралы келісімге қол қойды. Тарихи құжат екі елдің байланысын дамытуға жаңа серпін бермек. Былтыр Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы тауар айналымы 26% өсіп, 1,5 миллиард долларға жеткен. Ендігі меже оны 2 миллиард долларға жеткізу. Арай Төлегенқызы, Мұхит Рамазанұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.